Біз Хан Шатырды кәдімгідей қабылдауға үйреніп қалғанбыз. Бірақ бұл әлемдегі ең үлкен шатыр ғана емес. Инженерлік тұрғыдан да бұл керемет бір құрылым. Оның төбесінің биіктігі 150 метрден асады. Бұл біраз Айя Софиядан биік және шамамен Эйфель мұнарасының жартысына тең. Оның төбесінің салмағы 2500 тонна және ол 15 градус бұрышта тұрақты орналасқан. Оның құрамында 188 мың тонна бетон бар, бірақ сыртынан жеңіл көрінеді. Бұл бейнеде оның таңғажайып құрылымын қарастырайық. Шатыр құрылымындағы ең маңызды тірек элементі үш аяқ болып табылады. Оның бір аяғы ғана тік тұрып, 1000 тонналық шатырдың салмағын көтереді. Биіктігі 60 метр. Қалған екі аяғының ұзындығы 70 метр. Әр аяқтың арқалық ені 1 метрден асады және іші қуыс. Үш аяқтың аяқтары қалыңдығы 150 метрлік болат пластинадан жасалған және 7 метрлік түлкіде түйіседі. Үш аяқ ғимаратының төбесінің бүкіл салмағын көтереді және берік тұра алады. Оның құрылымында үш бұрыштарды байқадыңыз ба? Үш бұрыш табиғатта ең күшті пішін. Үш бұрышқа күш түсіргенде оның екі қабырғасы қысылады, ал қарама-қарсы жағы созылады. Осылайша олар өте жоғары қысымда өз пішінін ұстай алады. Осы себепті бұл конструкторлар үшін ең сүйікті пішін. Айналаңызға, әсіресе құрылыс алаңдарына қараңыз. Қаншама үш бұрыштар байқай аласыз. Үш аяқтың тағы бір назар аударарлық жағы оның жасалған жолы. Түрксимбол компаниясы үш аяқты жерде бір бөлік ретінде жасап, оны кранмен тік күйге көтерді. Төбенің шпинделді бар үш аяқ 40 қабатты ғимараттың биіктігінде биік болғандықтан, олар қандай кранды пайдаланды деп ойлайсыз. Үш аяқты төбесімен бірге көтеру үшін биіктігі 80 метрлік уақытша мұнара салынып, құрылымның бетон периметріне бекітілді. Мұнаралардан шығатын 16 жіпті ұялар үш аяқты бір уақытта 50 сантиметрге бірте-бірте өз орнына тартады. Алдыңғы аяқтарды тіккен кезде артқы аяқтың үстіңгі бөлігі хаб астындағы уақытша қосылымға көтеріледі және оның негізі рельстік көлігімен жүретін арбаға сырғанайды. Діңгек үстіңгі құрылымның салмағы 400 тонна және ол құрылымды көтеру кезінде уақытша бекітумен бекітілді. Бұл уақытша бекіту барлық кабель торы орнатылғанша орнына қалады. Көтеру процесі 2 күнге созылды. Хан Шатырды шатыр ететін нәрсе оның бірегей шатыр, яғни төбесі. Ол 380 радиалды кабельден және 16 дөңгелек кабель, яғни құрсаудан тұратын желіден тұрады. Радиалды кабельдер қос немесе 4 топта орнатылады. Олардың қалыңдығы 38 мм, ал ұзындығы 100-ден 140 метрге дейін. Құрсау кабельдері радиалдар сызығына перпендикуляр орналасқан. Олар шатырдың салмағын және қарға байланысты жүктерді көтереді. Сонымен бірге жел жүктемелері кезінде шатырды ұстайды. Кабельдердің салмағы 2,5 тоннаға дейін болуы мүмкін. Болат серпімді материал болып табылады. Ол тартылған кезде резеңке сияқты уақытымен созылуы мүмкін. Сондықтан Хан Шатыр төбесіндегі әрбір кабельді болашақта деформацияны болдырмау үшін алдын ала созылып тартылуы керек болған. Алдын ала созылуының мөлшері төбенің 30 сантиметрлік диапазонда қозғалуына мүмкіндік беру үшін нақты есептелген. Біраз қозғалыс шатырдың күшті жел және қарға қарсы тұруына көмектеседі. Аумағы 20 000 шаршы метр кабельді торы бар шатыры 3 қабатты конвертпен қапталған. Ол күн сәулесінің өтуіне мүмкіндік береді және сонымен бірге Астананың экстремалды климатында жыл бойы ішіндегі микроклиматын сақтауға көмектеседі. Шатырдың материалы фтор негізіндегі пластикалық мөлдір пленкадан, яғни этилер тетрафторэтиленнен ЭТФ, жоғары беріктігі, коррозияға және температураға төзімділігі бар ғажайып материалдан жасалған. ЭТФ қаптамасы жастық деп аталатын панельдер ретінде орнатылады.
Шатырда 836 жастық бар және әр жастықтың өз геометриясы бар. Кабельдер жақындаған сайын жастықтар пішінін өзгерте алады. Көз таразды көлденең қимадан цилиндрлік пішінге дейін бейімделеді. Әрбір жастық температураны реттеу жүйесіне қосылған және оның ішіне мұздың пайда болуына жол бермеу үшін қыста оған бағытылған жылы ауа бар. Хан шатыр жыл бойы сырттағы температурасы -40 +40 градусқа дейін өзгертсе де, ішіндегі ауа температурасы әрқашан қолайлы болатын жер. Еуразияның ортасында әлемдегі ең суық екінші Астанада жағажайы мен пальмалары бар тропикалық жұмақ бар. Жазда Этфенің ең шеткі қабатына басылған мыңдаған күміс нүктелер көлеңке береді. Ыстық ауа жоғарыға көтеріледі және төбе сақиналарындағы реттелетін тақталар арқылы ғимараттан шыға алады. Бұл биіктікте жерге қарағанда әрқашан жел жылдамдырақ соғады. Ол ыстық ауаны сорып алуға көмектеседі. Төменгі деңгейде таза ауа ғимараттың айналасындағы солғыштар арқылы ішіне жұтып, кондиционерлене береді. Бұл жазда ғимаратты салқын ұстайтын жолы. Қыста шатыр ішкі кеңістікті жылынатын алып көрпе сияқты әрекет етеді. Тіпті өте суық күндерде де Этфе қабаттары арқылы ішке түсетін күн сәулесі әрқашан бар. Сондай-ақ тропикалық бассейн аймағындағы артық жылу астыңғы қабатта орналасқан көлік тұратын 5 градус температурада ұстау үшін қайта өңделеді. Сондықтан онда машиналары ешқашан қатып қалмайды. Хан шатырдың жер төмендегі автотұрақтан бастап жоғарғы жағындағы тропикалық аквапаркқа дейін 6 қабат бар. Бірінші және екінші қабатта түрлі дүкендерге, дизайнерлік бутиктерге, кинотеатрға баруға болады. Оның үстіне 2 қабат ойын, сауық, спа орталығы, мейрамханалар, аттракциондар және монорельс бар. Жоғары жағында бассейн мен 2 жағажайы бар тропикалық аквапарк бар. Хан шатырда көптеген инновациялар, жаңа материалдар, техникалық қиындықтарды жеңу, энергияны үнемдейтін шешімдер бар. Біріккен Араб Әмірліктеріндегі шейхтер Хан шатырдан да үлкен шатыры бар мұнара салғысы келген. Алайда бұл жобаны салу оңай емес болғандықтан уақытша тоқтатылды. Хан шатыр талай жағынан ерекше бір ғимарат. Келесі жолы оған барғанымызда елордамызда осындай ғажайып құрылымның бар екенін мақтан тұтанымызды ұмытпайық.